Алматы облысының 4 ауылына автобус жүрді. Талғар ауданының Еламан ауылдық округіне Алматыдан қоғамдық көлік қатынай бастады. Нөмірі 234 бағыттағы автобус мегаполис пен облыстың бірнеше елді мекенін жалғайды. 4 жыл бойы қоғамдық көлікті сарыла күткен ауыл тұрғындары автобусы мерекелік көңіл күймен шашу шашып қарсы алды. Тереңқара, Жалқамыс, Еламан мен Тұздыбасты ауылдарында 20 мыңға жуық халық тұрады. Бұған дейін тұрғындар Алматыға барып келу үшін такси жалдап жолға 2000 теңге көлемінде шығындалатын. Кейде көлік болмай ауылға жете алмай қиналатын. Енді бұл мәселе шешімін тапты. Қоғамдық көлікте оңай электронды төлем құрылысы орнатылған. Жолақысы 100 теңге, автобус таңғы сағат 6-дан жолаушы тасымалдауға шығады. Бұған дейін Алматы мен облыс арасында 7 маршрут іске қосылды. Жыл соңына дейін тағы 3 бағыт ашылады. Балалар қуанып жатыр, аға жақсы болды. 50 теңге мен қалаға дейін жетіп аламыз. Ар жағынан тағы 50 теңге, 100 теңге, 100 теңге берімен жетеміз деп қуанышы зор. Осы да енді не дейміз, осы 5000-дай халқымыз бар осы Елеман ауылында. 5000-дай халқымыз бар. Сонда енді мынау деген бізге біз үшін бар ғой, енді өте үлкен қуаныш. Biz de 10 avtobus koyamız, intervalı 20 minitten koyamız. Sosun bunun kaladağı baratın yeri, vaz diye aytalımız, Altay, Möltek Ağudan, Sözü Geçim barıp, sol 20 minitten 10 avtobus çürüyetim olabilir.